Сіздермен мен, жай ғана Про арнасы. Достар, бүгін біз қалай скин жазады, достар, мен сіздерге соны көрсетемін. Ең бірінші сіздер осы жерге «нуб скин» деп жазасыздар. И сіздер осы «нуб скин» деп шығады. И соған кіресіздер де, установить етесіздер. Достар, оның екінші түрі бар, міне. Оның екінші түрі міне. Достар, бұны жазбаңыздар. Бұны жазбай ақ қойыңыздар. Достар, біз онда нуб скин жазылғанша күте тұрайық. Достар, қазір көреміз, достар. Мен сіздерге қалай жазу керектігін көрсетемін. Ой, блин. Соған кіреміз. Установить. Установка болып жатыр, достар. И, достар, оған кіреміз. Кіреміз. Шетшені басамыз. Сосын шыға, өйстіп айналып тұрады. Кей кезінде. Сосын Басы түсіп, өзің түсеміз. Достар, осыны бүйтіп қарайсыздар. Мысалы, мен мына скинді таңдайын. Сіздер осылай. Иә. Кимешін аяғын. Достар, и осылай шығады. Сіздер ең бірінші мына бірінші тұрғанына кіресіздер и мынаған кіресіздер. И ол сіздердің фото скиндеріңізге осылайынан жазылады. И сіздер Майнкрафттарыңызға кіресіздер. Кіресіздер. Одан кейін мына жерде бүйтіп кіріп, осы мынадан бүйтіп тұрады ғой, и мынаған кіресіздер да. И Папа, қайда қарашы? А? Түйді. Төрт дуварым қаяқ boş. Нұрсұлтан, ана жерде бір киімдер жатқан еді ғой. Аха. Неме еді? Жыртық носкилер бір. Не болды? Не салайық десе? Сіздер кіресіздер и өзімнің файлға кіресіздер. И осы тұр. Осыған кіріп, осыны бүйтесіздер де. Кіресіздер и сіздерге кіреді. Жазылады, достар. Осылай скинмен ойнай берсеңіздер болады. Любой скинмен ойнауға болады, қайсы болсын. Сау болыңыздар.